Қарт Қаратаудың бауырайында Бесарға тауыл бар. Табиғаты шырайлы, адамдары шырайлы өлкенің қыз-қыз қайнаған тіршілігіне қызығасың. Еңбекте епке, өнерде текке, спортта жүрекке жүгінген жандар осы ауылда топтаса кеткен. Көп айтқаннан бір көрсеткен жөн. Берекелі Бесарықтың тыныс тіршілігімен әріптесім Елжас Абілді танысып қайтқан еді. Бейнематериалына зер салайық. Бесарық Жаңақорған ауданындағы ең іргелі ауылдың бірі. Қазір Жаманбай Батыр ауылдық округінің құрамында. Таубеткейдегі елді мекеннің тарихы тереңде, таңырқай қарайтын дүние көп. Мынау соның бірі. Қаратау баурайындағы су дермені көненің көзіндей жауқар жәдігер саналады. Кезінде мұнда дәл осындай 62 су дермені болыпты. Алайда 1929 жылы қалқоздастыру кезінде барлығы қиратылған. Келе сапқозға пайдалануға ауыл шаруашылығына елді мекендердің қызметі үшін деп сол дермендердің бір 4-5 дермені қайта іске қосылады. Соның ішінде мына жердегі Айсынның дермені, Ысқақтың дермені, Бегманның дермені деген дермендер болды. 80-ші жылға дейін жұмыс істеді. Енді қазіргі таңда қалған дермен мына Орынбасардың дермені. Бұл дерменнің тиімділігі бұның оны өте таза, пайдалы ем. Марат Әбтікәрімов әке аманатына адалдық танытып, құнды жәдігерді бәз қалпында сақтап келеді. Су диірмені әлі күнге дейін халыққа қызмет көрсетуде. Ешқандай электр тоғы не жанар жағармай пайдаланылмайды. Экологиялық таза өнімге сұраныс та жоғары. Бұл төңіректе жалғыз осы диірмен қалды қазір. Басқа диірмен жоқ қазір. Бұрын орындары бар тұрған жерлері. Мен әкем аманатқа айтып еді, осы диірменді тоқтатпа. Жұрт сұрамаса да істеп қой, айналып тұрсын. Дермен айналмаса болмайды балам деп. Оны айналдырып қойдым. Сөйтсем қайта сұраныс көбейіп кетті. Осылайша әке аманатын ұлықтау бастамасы қазір келісті кәсіпке айналған. Су дерменіне алыстан атартып келетіндер де бар. Мұнда тартылған ұн әсіресе қант диабет ауруына пайдалы көрінеді. Қазіргі заманда бидайдың қабығын алып тастайды, күрішінде шлифовоны алып тастайды, сыртында қабығын шлифовать етеді. Сол сияқты витамин бар қабығында. Бұл сахарды көтермейді. Асанлай менің алып атқан қазір сахарын диабеттер. Қабығында тартып жібереді дермен, витаминнің бәрі қабығында. Осындай қуаттылықта жұмыс істеп тұру үшін судың қысымы да жақсы болу керек шығар. Су жеткілікті. Су жеткілікті. Өзеннің суы бізде жетеді. Бұған көп су керек емес. Қазір астың бәрі анау жаңаша технологиямен істедік жаңағыдай. Темірден бұрын ағаш болатын. Темірді жиілеу сондай істеп, аз ғана сумен жақсы айналады. Таудағы таңғажайып дүниемен танысқан соң сәл жиекке түстік. Алдымызда жайқалып мақсар алқабы тұр. Майлы дақылды Пазылбек қажы шаруа қожалығының мамандары тың тәжірибе негізінде егіпті. Мұнда арық пен су келмейді. 600 гектар мақсары тек жаңбыр нәрімен өсіп жатыр. Ал ылғалдылықты ұстап тұру үшін аквагель ұнтағы пайдаланылған. Осыған дейін бұл әдіс күздік бидай еккенде қолданылып оң нәтиже көрсетіпті. Бір фракциясы ылғал тиген кезде 400 есе көбейеді өз мөлшерінен. Бидаймен бірге жердің астында жатқан кезде жауын шашыннан ылғал тисе соң көбейеді де губка құсап осындай ыстық кезде ылғалды беріп тұрады. Бұл жақта негізі мына тәлімі жер дейді багарный жерге тек Құдайдың берген жауын шашыны арнайы каналмен су кеуіп жатқан жоқ. Сондықтан мына тәсіл өте қолайлы. Себебі біздің жылдық средний годовой нормасы атқыф деген болады 150-180 миллиметр болады екен. Өте аз. Сондықтан мына методты ары қарай жалғастырып жатырмыз қазір. Ылғал сақтағыш аквагель ұнтағын барлық дақыл түріне қолдануға болады. Мына жайқалған баққа да осы әдістің көмегі тиді. 5 гектар жерде бірнеше жеміс қатар өсіп тұр. Егілгеніне бірер жыл болса да алды өнім бере бастады. Бұл берекелі Бесарықтағы әртараптандыру бастамасының бір көрінісі. Тұла бойы сумен өнетін күрішті өсіру құны тым қымбаттап барады. Сыр брендінен түбегейлі қол үзбесек те жаңақорғандықтар секілді жаңашылдыққа жақын болған жөн. Әсіресе мақсары дақылының тиімді тұсы көп дейді мамандар. Жұмыс күші де азға жетеді ешқандай. Ешкім суармайды. Өзі жаңбырмен табиғи бір жақсы жері. Сосын бұны малда жемейді. Несі бар, тікенегі бар, мал жемейді. Жақсы. Үшінші сұраныс көп болғанда қазір. Сон бір 600 гектар ектік, былтыр 2 гектар еккенбіз пробаға. Жақсы нәтиже берді, енді биыл көріп тұрсыздар жақсы, жаман емес. Сол 600 гектар жер биылғы жылға тәжірибелік алаң ретінде қалыптастырылды.
келесі жылы бұдан да күрделі жағдайда, яғни топырақ құнарлығын арттырған жағдайда егуді жоспарлап отырмыз. Енді көбінесе біз енді мал азығын дақылдарға бетбұрыс жасағымыз келіп тұр. Себебі мал азығын дақылдарға сұраныс көп болып тұр. Мысалы үшін жүгері, жоңышқа және күздік бидай дақылдарына бетбұрысымыз бар. Арттандыруға көбейте береміз. Егістің ебін тапқан Жаңақорған жұрты ұлттық спорт түрлерінен де олжалы. Оның ішінде бес арықтық білекті жігіттердің орны бөлек. Ауылға сапарлай келген тілшілер қауымы тау баурайында тамаша сайысқа куә болды. Аударыспақтан сынға түскен палуандар бір-бірінің осал тұсын таба алмай әлек. Мұны бақылаған біздің де қанымыз тулап, қалай қиқуға басқанымызды білмей қалдық. Әрбір қазақтың жігіттерінің жаңағы намысын оятады деп білем. Ол аударыспақ спорты ол көкпар сияқты емес енді. Жаңағы белдесу күрес, ат үстінде күрес жағынан шымырлықты мықтылықты білдіреді ол аударыспақ спорты. Белі мықты палуандар осы аударыспақ спортына қатысуда. Бүгінде Жаңақорған ауданында 100-ге жуық жас ұлттық спорт түрлерімен кәсіби түрде айналысуда. Сайыста мінетін тұлпарлар әр спорттың ерекшелігіне қарай бапталады. Ол үшін арнайы мамандар бекітілген. Аламанда білек күші мен жүрек күшін сынаған жігіттердің жетістіктері жетерлік. Мен өзім 2010-дан бері аударыспақпен айналысып келатым. Ересектер арасында Астанада қаласында өткен 2010-да 3-ші орын алдым. Сосын сол жылы күздің күні Ақтөбеде 3-ші орын алдым. Содан кейін арада бір 2 жыл араға үзіс алдым да, қазір 19-дан бері қайтып дайындалып жатырмын. 19-да қайтып фестивальда Ақтөбеде 3-ші орын алдым. Сосын кеше әкімнің көбі болды, сода 2-ші орын алдым. Басқа спорттан қарағанда ат спорты негізі жүректі де білекті жігіттердің несі ойыны. Сосын намысты болады, арқалы келеді ол жігіттердің барлығы. Тараз қаласында өткен чемпионатта көкпар командамыз 4-ші орын алды және 68 килограммда Файзулла Атнасреддин бірінші орын алды, 82 килограммда Жәлімбет Жаслан екінші орын алды, және де Әли Мұқағали үшінші орын алды. Осындай жақсы жетістіктеріміз бар, Құдай қаласа. Бұдан кейінде жақсы жастар арасында чемпионатқа дайындық үстіндеміз. Бұдан кейін жасөспірімдер арасында бар, жақсы ауылдың балдары жақсы. Делебені қоздырған ұлттық спорт түрлерін тамашалағаннан соң өнерлі ортаға тап болдық. Әлшекей халықтық ұлтаспаптар оркестрі мен Айсыныптар халықтық отбасылық ансамблі керемет кеш ұйымдастырды. Өнерлі отбасының шығармашылық шарасында күмбір күй тартылып, халық әндері шырқалды. Қасиетті Бесарық елді мекенде қаншама күйшілер бар, қаншама композиторлар бар, қаншама ақын жазушылар бар. Соның бірі де бірі кейі өздеріңіз бүгін көріп тамашалаған Әлшекей Бектібаев атындағы халықтық ұлтаспаптар оркестрі. Бұл 1980 жылдан бері негізін қалаған, құрамында 35 адам бар. Сонымен қатар осы Бесарық халық клубы жанынан құрылған халықтық екі ұжым бар. Бір Әлшекей Бектібаев атындағы халықтық ұлтаспаптар оркестрі болса, екінші Айсыныптар халықтық отбасылық ансамблі. Жалпы Бесарық клубы үйінде 7 үйірім жасайды. Түгін тартсаң тектілік сөйлейтін өрісті өлкеде тау болмыста. Туған жермен тамырлас өнер майталмандар жетерлік. Бәден Айсынов ақсақал солардың бірі. Қазыналы қария ұлттық дәстүрдің сара жолын бәз қалпында сақтап келеді. Ұрпағы да ұлықты жолын жалғаған. Өнерлі отбасының тірегі ерекше кеште туған ел, Наурыз, егеменді Қазақстан секілді авторлық шығармаларын орындады. Өнерге деген ұстаным бұл өлгенше сатай алға қарап қадам баса беретін, алға қарап ұмтыла беретін музыка требует жертву деп айтады орысшасын айтқан кезде. Соғысып өлгенше өнерменен серік болып кетсек, өлгенше өзімізді қазақ өнерімізді уағыздап күйімізді тартып ары қарай жалғастыра берсек, бізге осыдан артық енді қаншалықты бақыттың керегі жоқ. Біз бақыттымыз деп санаймыз өзімізді.
Осылайша берекелі Бесарықтағы сапарымыз әуезді әнгешімен түйінделді. Өрісті өлкедегі байырқалы бастамаларға бәрекелді десіп, келген жолмен кері қайттық. Елдес Әбілда, Сырым Өтеген, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.